Онша түскен сияқты. Опа, жыланбал. Ектірғаны ғамен. Жыланбал олайын деп баратырмыз. Шаман қылай ішті ол. Тұрамыз жыланбалықты. Якір ұштар алып алдық, дайындалдық. Жыланбалыққа. Ал, жалағаш. Беркінбай әулиенің үйі бар алдымызда. Ал, біздің жалағаштың табиғаты. Мінекей Қызылорда облысы Жалағаш ауданы Ақсу ауылындағы Беркінбай әулие атамыздың жатқан жері. Ар жақта үйі бар. Жолымыз осындай борпылдақ топырақ, шаң. Машинамен келетін болса алдына ма? Су шашып қою керек, тоқпайсай. Дайындалып келу керек, морально. Сосын су шашып қойса ана жер шамал нормально болады шығар. Ол водовоз керек, тоқпайсай. Водовоз керек. Окей, достар, келдік. Осы жақтан қырып көреміз қазір. Болмай жатса, басқа жақты көреміз. Болып отыр. Жаңа келіп салдым. Мына жерде қаппайды екен. Қазір ар жақта басқа жер бар, сол жаққа барамыз. Снайпер ұстадым нарезкеге. Қазір осымен жыланбалық ұстаймыз. Жаңа балықтың еті, сосын мен оны бүгін үшпен құрам. Якір үш дейді, үшеулік. Вот жыланбалыққа жақсы осылар. Қазір қырып қойық. Все, күтеміз енді. Жыланбалыққа қауып жатыр. Қазір күтеміз. Онша түскен сияқты. Опа, жыланбал. Ох! Мінекей достар. Бірінші жыланбалық. Мінекей, керемет айттым ғой сіздерге. Осы якорный үш жақсы. Енді жаңа ұстаған жыланбалық. Енді кішілеу енді болады. Нормально. Жоқтан жақсы бұйырғаны ғой енді. Қазір тағы да аулайтын боламыз. Мінекей енді бас салып қойдым. Осы жерге құрамыз. Мінекей шелекке салып қоямыз. Ішінде жүзіп жүреді. Опа, қауып отыр тағы да. Жыланбалыққа. Жаңа ғана салып қойып едім. Балығыны жаман ғой, шелекке салып қойса секіріп жатыр. Білмеймін ғой. Өй, шығып кетті ма, өй. Болмайды екен шелегі ана. Болмайды екен, шығып кетеді. Қапқа салып қоям. Мына жақта қауып отыр. Мінекей қапқа салып қойдық. Көлеңкеге алып қоямыз ау. Едім осы жерге закидушқа құрып кетемін қазір. Ағашқа байлап. Шамаған арғы жиекке қарай маған жіберу керек. Дедовский способпен. Опа. Все, кетті. Қазір мына жаққа байлап қойып. Кетпей шыға деген ойдамын. Қауып отыр. Жыланбалық. Алдың ба? Я. Ах, дәу мынау. Міне алдым.
Мінекей құдеке жамбы алғалым бәрі. Әкел, жақын. Айттым ғой якір жақсы деп. Мінекей. Көріп тұр ма? Енді алып отыр өзі. Достар, мінекей ірі жыланбал. Ооо! Қайтадан құрам жыланбалыққа. Мінекей. Нарезка үлкен болса соншалықты жақсы болады, қабыс. Өйткені иісі қатты шығатын болады. Бізге нарезка ұстау керек. Мінекей достар, түскен сияқты. Қармақ керіліп тұр. Опа, о! Мен ауыр екен. Ох, ема. Ай! Тигр. Кит деп қой. Кит. Мінекей үшінші жыланбалық бүгінгі. Мә, сағаннан жұтқан ба? Алып кете алмайды екен ананы, Иә, якірді алып кете алмайды. Ашу керек екен аны енді. Бас көстер ма? Ай, бұл. Алып жүрші. Құдеке. Оңғалай ала ма? Тат жесе үшін. Надан ұстап. Мінекей достар, қап-қара екен мына жыланбалықтар ше. Су мөлдір жер ғой. Мен андай қоға жақ қою керек масаға. Кеп тұрып алып кету керек негізі барған кезінде. Ана тұрып өшін. Кеп тұрып қойсаң, аналар кеппеген. Камаринка. Осы кезде маса кемейді да, түтіндікке. Қабыс болмай жатыр мына жақта. Кеш болды. Күн батайын деп жатыр. Балық. Мінекей жыланбалық. Кешке түскен. Кешке жыланбалық мұна. Жұтып қойды мына, ё-ма. Құдеке, міне әдемі жыланбалық түсті. Ма? Нормально. Керіліп тұр ғой жа. Мә, анау қамысқа іліп тастапты. Басында бар ма өзі? Мә, ана қамысқа іліп тастапты құдекеге. Балық бар ау деймін басында. Мә, саған. Жо, нормально, жаңағыдай ғой, примерно. Қамысқа іліп тастаған ғой. Жұтып қойыпты ана, якір ұшты. Айық қалады, жұтып қойыпты, мә. Нормально жыланбалық. Пойдет. Неге достар, мына 5-ші жыланбалық бүгінге. Ана аяққа іліп тастап енді әрен дегенде ұстадым. Суға қойып кете жаздадым ғой. 5 жыланбалық. Енді майдалау енді. Кешке балық аулау ғой. Мына түсіндік тұр. Қайтамыз енді. Кеш болды. Каналға тіркеліп жіберейік. Астында подписаться деген кнопканы басып лайк басайық. Ұнаса комментарий жазайық. Масада көріп кетті. Сол давайте онда.